Енді не істейміз? Енді не істейміз? Енді не істейміз? Бәріңе сәлем, достар! Менің каналыма қош келдіңдер, менің видеома қош келдіңіздер. Бүгінгі видеода мен өзімнің атымның әріптерінен, дұрыс па? Иә, дұрыс. Мен өзімнің атымның әріптерінен тамақ алатын боламын. Мысалға, Нұрбақ болса, Н болса, бірінші әрпі нан, нан алатын боламын. Ал О болса, в общем, көре жатасыздар ғой видеода. Мен сіздерден сұраным тек қана осы каналға тіркеліп, видеоға лайк басып және де қоңыраушаны міндетті түрде ұмытып кетпесеңіздер болды. Ендеше, сосын менің шашыма мән бермей ақ қойыңыздар. Ал ендеше кеттік. Значит, Н болса, давай нан аламыз. А, и давай Н-ға Несквик аламыз. Білмеймін, өзің біл. А? Өзің біл. Сол алайық та. Алсай. Мынандай бар, значит, мынандай аламыз. Біреуін алайын ба, екеуін? Екеуі ма? Давай, кеттік. О, түк жоқ. В общем, оға ештеңе жоқ, тек қана ұн, басқа ештеңе жоқ. Мысалға, не алуға болады енді? Оға айтшы. Түк жоқ. Рама. Иә. Ролл жүрсей, ролл. Ей, айтпақшы, жүр. Ей, а, жүр. Ол мына жақта не бітті? А, міне. Ролл р. Сен ғана жейсің, иә? Ә. Сен ақ жейсің ғой бәрі. Қой. Балық или банан? Давай банан алайық та бәрі. Банан. Так, екеуін алайық. Банан екеу. Әлі а. Алма, алма бар, иә? Короче, аға алманы. Алманың согы. Міне мынау, мынау. Міне, қара. Мынаны аламыз ба? Или мынау ма? Қайсысы, мынау или мынау? Не? Короче, осыны аламыз. Дена. Кеттік. Же. Ей, түк жоқ қой, ё. Не істейміз енді? Білмеймін. Қ, қ, қ. Қалам. Қойшы. Или қант. Қалам аламыз. А, иә, давай қалам. Давай. Мынаны аламыз да? Біреу жете ме? Біреу жетеді, иә. Давай. Біреуін аламыз. Болды. Ал, достар, осымен менің челленджім бітті. Сіздерге ұнады деген ойнадым, ойдамын. Егер видео ұнаса, каналға тіркеліп, лайк басып, қоңыраушаны, в общем, бәрін білесіздер ғой. Ал Нұрәлі де негізі қатысуына болатын еді, просто Нұрәліге тағы да бір видео арнасақ па деп тұр. Сол туралы міндетті түрде комментарийге жазып кетіңіздер. Достар, менің алған заттарым: бірінші Н, Несквик алдым, Н әрпіне Несквик. Ал оға ештеңе тапқан жоқпын. Р әрпіне біз роллтон алдық. Ал Б әрпіне Банан. А, Б әрпіне банан алдық. Ал А әрпіне біз Сок. алманың согын алдық. Және де Қ, ең соңғы әріп, ол қалам. Бәрібір ол тамаққа жеткізді ғой, неғып қоя берші. Кездескенше! Енді не істейміз? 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 Енді не істейміз?